Сәлем, достар! Еркен әлеміне қош келдіңіздер! Сізбен бірге Мереке. Бүгін бізде АСМР болатын болады, яғни АСМР еді болады. Ал енді көп созбай бастайық. Ал сіздер тамашалағаныңызға лайк басыңыздар, тіркеліңіздер, комментарий жазыңыздар. Ал енді біз бастаймыз. Менде осындай көптеген тамақтар тұр алдымда. Мен қазір осылай АСМР қылып жейтін боламын. Мен осылай АСМР істейтін микрофонымды алып алдым. АСМР істейік. Тағы да осындай тамақтар алып келдім. Достар, осымен менің АСМРым бітті. Келесіде АСМР рыта салатын боламын. Енді ұнаса, обязательно лайк басыңыздар, тіркеліңіздер, комментарий жазыңыздар. Видеоны көре тұра мені қолдамай кетпеңіздер, мені қолдаңыздар. Сау болыңыздар!